Өзіңді жалғыз сезінсең, осы видео саған арналады. Всем привет, менің есімім Майжан, жасым 25-те. Және осы видеода, егер сен өзің жалғыз сезініп жүрсең, сондай бір чувство болатын болса, саған көмектескім келеді. Яғни өз историямды айту арқылы өзім қолданған практикалық заданияларды тоже беремін. Мен мектеп оқып жүргенде өте ашық жарқын, активный, жақсы оқыған адам ретінде өзімді білемін. Бірақ қоғамға шыққан кезде, басқа адамдармен сөйлескен кезде, мен өзім қорқатын, қатты, прям қорқынышты болатын, сөйлесе алмайтын, сұрасам ұялатынмын. Сондай бір қыз болып өстім. Осы чувство менің артымнан қалмады. И универге түскеннен кейін менде не то что қорыққан, мен отстраненная, жалғыз өзімді бүкіл әлемде мен жалғызбын деген чувство болды. И бірінші курсынан бастап ол менде сезілді. Ол қалай сезіледі? Мен бір ортаға барамын. Тіпті мен группаластарым болады. Басқа бір Ену Лайф деген сияқты. Мен Енуді оқыған едім. И Ену Лайф, студентская жизнь деген сияқты көптеген орталарға барған кезде мен өзімді таныстыра алмаймын. Ештеңе деп сөйлей алмаймын. Бәрі өзін таныстырып, күшті, бір-бірімен танысып жатыр. Мен ешкіммен таныса алмаймын. Просто так жүретін. И өзімді отстраненная сезінетін. Жалғыз осы әлемде бәрі күшті сөйлеседі, мен қана сондай бір түрлі странныйым деп сезінетін. Мектепте бұл нәрсе білінбеді, бірақ универге барғаннан кейін қатты білініп, мен стресске түстім деп те айта аламын, ешкіммен сөйлеспейтін. Вот универде менің группаластарым бәрі айталады, что я, Айжан, сен вообще тихая едің ғой, тіпті ештеңе сөйлемейтін адам, қазір сен қалай өзгердің, осындай болып кеткеніне мен таң қалам деген сияқты сөздерді естіген едім. И өзім де соған таң қалғаным бар. Егер өзіңді жалғыз сезінсең, отстраненная сезінсең, сондай адамдар менің видеомды көретін болса, мен сіздерге реально көмектескім келеді. Бұл чувство нормально деп айтқым келеді. Это нормально. Неге нормально? Потому что сен өзіңді әлі танымадың, өзіңнің кім екенін білмейсің. Енді бәріміз жаңадан өмірге келіп жатырмыз ғой. Не істейтінімізді білмейміз ғой енді. Жарайды, мама папамыз бар, отбасымыз бар, мектепке барып жүрміз, бірақ ары қарай біздің өмірімізді қалай құрайтынымызды білмейміз, өзімізді танымаймыз деген сияқты. Потому что әрбір адамның өзінің қабілеті, өзінің характеристикалары бөлек та, барлық адам бір-біріне ұқсамайды. Совсем разные, қабілеттері әртүрлі деген сияқты ғой. И мен айтамын, что мен өзім жалғыз сезініп, басқа жақтарым ужасно болып, вообще дұрыстап өмір сүрген жоқпын деп айта алмаймын. Менің де өзімнің қабілеттерім бар. Оларды өмірімде қолданған болатынмын. Бірақ көбінесе осындай үлкен ортаға барған кезде сезінетін. Мен универде дебатқа қатысқанмын, бірақ қатты сөйлемеймін десем де, дебатқа қатысып өзімнің осындай сөйлеу стилімді, аргументацияны адамдармен араласқым келетін. Осыдан шығатын пункт, что сіз всегда өзіңіз әрекет етуіңіз керек бір нәрсеге. Мен қорқып тұрсам да бара беретін, сондай орталарға барып, сондай адамдардың қасында жүретін, который сөйлесетін, араласатын, басқа жерлерге шақыратын деген сияқты. Сондай жерлерге баруға тырысыңыз деп айтамын. И это нормально. Бұл біріншісі ол, это нормально деген чувствоны қабылдау. Это нормально осы чувство, жалғыз сезінген, отстраненное, вообще странное сезінсеңіз, это нормально. Потому что мен өзімді гнобить ететін. Неге мен ондаймын? Неге мен осы сияқты, мысалы Айдана сияқты күшті сөйлей алмаймын, бәрімен күшті араласа алмаймын, күшті болып күліп жүре алмаймын басқалармен деген сияқты. Өзімді гнобить еткеннен кейін одан сайын закрытая бола беретін. Ал когда мен түсініп бастадым, что это нормально. Енді қазір мен вообще ондай жоқ болып кетті деп айта алмаймын осы өзімді, но менде бар, бірақ менде уже проценті аз да. Потому что мен өзімді қазір білемін, осындай тану үстіндемін. И мен үшін қазір нормально болып бастады. Ең бірінші пункт, ол түсіну керек, что это нормально. Өзіңді жалғыз сезінген, отстраненная сезінген, это нормально. Екіншісі, ол сіз әрекет етуіңіз керек. Әрекет етіп, осындай орталарға барып, сөйлесіп адамдармен өзіңізді тануға әрекет жасаңыз. И осыдан кейін сізде уверенность пайда болады. Сіз өзіңізде сенімді болып бастайсыз. Уже өзіңе сенімділік пайда болған кезде адамдармен қорықпай сөйлесе бастайтын күйге жететін боласыз. Осы практически задание бергім келеді. Алдында да видеода берген едім, осы да тоже бергім келеді, потому что ол өте маңызды. Мен соны прям барлық адамға айтқым келеді. Неге сен өзіңнің қалаған ісіңмен істемей жүрсің? Неге сен өміріңде
өзіңе ұнамайтын нәрселер болып жатыр, белгілі бір неприятный нәрселер болып жатыр, потому что сен өзіңді танымағансың, өз сезімдеріңді танымағансың, өзіңді танымағансың, өз әрекеттеріңе отчет бермегенсің да. Содан кейін осындай ситуациялар болады. Сондықтан қазір блокнот, ручка алыңыз да жазыңыз. Мен айтқан нәрсемді ең бірінші сұрақ: шынайы Айжан кім? Яғни өзіңіздің атыңызды жазасыз. Шынайы Әсел кім? Шынайы Анель кім? Деген сияқты өзіңіздің атыңызды жазып, прям отырып уақыт бөліп жазыңыз. Прям жарты сағат, 1 сағатыңызды бөліп осы сұраққа жауап беріңіз. И честно признайтесь, кто вы, что вы любите, не ұнамайды, не ұнайды, сіз қандай кітаптар оқисыз, оқымайсыз ба, не үшін оқымайсыз деген сұрақтардың бәріне жауап беріңіз. Сіздің эмоция басқара аласыз ба, басқара алмайсыз ба, эмоцияларды вообще түсінесіз бе, түсінбейсіз бе, вообще осы барлық детально өзіңіздің кім екеніңізді өзіңізге айтып берсеңіз, уже легче будет, өзіңізді түсіне бастайтын боласыз. Барлық өзін мен сияқты сезінетін адамдарға айтқым келеді: мен сіздерді жақсы түсінемін, и это нормально. Біз құндымыз, біздің өз орнымыз бар осы әлемде. Біз жақсы, игі істер жасай аламыз. Осымен видео аяқталды. Пайдалы болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Маған подписаться етіп алыңыздар. Инстаграмға тоже подписаться етіп алыңыздар. Мен ол жерде өзімнің ойларыммен бөлсем, блогымды жүргіземін. Всем пока-пока.